рахмет динара армысыздар құрметті әріптестер құрметті көрермен орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңында тікелей эфирде брифинг тақырыбы қантар оқиғасы тергеу барысы туралы болмақ құрметті спикерлермен таныстыра өтейін елдоз елдос тоқтасынұлы бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орынбасары Әділіп санжар аскенұлы қазақстан республикасы ішкі істер тергеу департаментінің бастығы Алғашқа сөз кезегі елдос тұқтасынылы өзіңізге беріледі рахмет құрметті азаматтар бас прокуратура қантар оқиғаларының тергеу нәтижелерін жұртшылыққа жеткізу бойынша жұмысты жалғастыруда қайғылы оқиғалар алматы шымкент қалаларында ақтөбе атырау алматы жамбыл қызлорда және шығыс қазақстан облыстарында орын алды сол күндері құмыскерлер қаруды қолдану арқылы мақсаты түрде стратегиялық мемлекеттік және азаматтық объектлерді басып алып қиратқан олар әкімдіктер аэропорттар полицияның ғимараттары ұлттық қауіпсіздік комитетінің департаменті телевидение және байланыс ә, сондай ақ сауда үйлері қару дүкендері және азаматтардың мүліктері бұл әрекеттердің мақсаты көшелерге үрей мен халық арасында қорқынышты тұғызу. оның ішінде жалған ақпарат тарату арқылы елдегі жағдайдың тұрақсыздығына қол жеткізу болды қиратулардың қатысушылары полиция қызметкерлеріне әскерлерге және қарапайым адамдарға шабуыл жасады жолдардың жүру бөлігін жауып тастап ә, көлік қоралдарын өртеді азаматтарды қорқыту арқылы жаппай тәртіпсіздідкке қатысуға шақырды тонаулар жасады қылмыскерлер қару дүкендерін тонады ұрланған қаруадың көмегімен бейне жазба камераларын жойды қарулы қылмыскерлер алматы қызылорда тараз талдықорған шымкент және атырау қалаларындағы әкімдік полиция ғимараттарына президенттің резиденциясына телемуранаға дүкендер мен өзге де объектілерге шабуыл жасады қоғамдық қауіпсіздік пен тәртіпті қамтамасыз ету бұғаттау мақсатында және жауынгерлік қаруларды жымқыру үшін олар полиция органдары мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің ғимараттарына ұйымдасқан және жақсы жоспарланған шабуылдар жасады олар мемлекеттік және жеке мүліктерді жою арқылы тәртіп сақшыларын және қарапайым азаматтарды қорқыту жолымен өз іс әрекеттерін тоқтатпады Қантар оқылары кезінде ел бойынша 1151 азамат жарақат алып 3998 қоғамдық тартып қызметкерлері зардап шекті Натежесінде 100 миллиард теңгеден астам сомаға залал келтірілді оның ішінде бизнес субъектілеріне 92 миллиард теңге жүздеген ғимараттар мен көлік құралдары өртенді Қантар оқиғалары бойынша құқық қорғау органдарымен 5000 мыңнан астам сотқа дейінгі тергеп тексеру тіркелді оның ішінде терроризм актілерімен 27 жеті іс жаппай тәртіпсіздерімен 131. және адам өлтіру бойынша 146 сотқа дейінгі тергеп тексеру Күдік, ә, күдікті ретінде 1612 адам танылды оның ішінде 787 жеті адам жаппай сіздерге қатысқан үшін Усталғандардың арасында 41 қылмыстық топ мүшелері 126 адам адам өлтіру ұрлық тонау және қарақшылық жасаған үшін сотлығы бар барлық шабуылдар жасау мен оларға қатысушы адамдар бойынша олардың аталған қылмыстарға қатысылығы жөнде дәлелдемелер бар тергеу сатысында 300 44 адамға қатысты 296 қылмыстық бар. Олардың ішінде қамауда 136, үйқамақта жетеу, ешқайда кетпеу торалық қолқатта 144 адам, кепілде 17, жеке ә, кепілгерлік екеу, және қамауға байланысты емес өзге де болтарпау шаралар. Қамауға алынғарларының арасында 46 тыйым салынған экстремистік ағымда, ағымдардың мүшелері бар барлық қамауға алынғандарға қорғалу құқығы санитарлық нормалар тамақтану дәрі дәрмектер және ұстаудың тиісті жағдайлары қамтамасыз етілуде жеке мәліметтерін денсаулық жағдайын және сипаттайтын факторларды ескеріп 284, адамның қамауға алыну ешқайда кетпеу туралы қолхатқа кепіл үйқамаққа және жеке кепілгерлікке ауыстырылды қылмыстық істер бойынша тергеу органдарымен нақты дәлелдемелер жинауға және қатысылығы бар адамдарды қылмыстық жауаптылыққа тарту бойынша ауқымды жұмыстар жүргізілуде жұмыстың ә, негізгі ауқымы жаппай тәртіпсіздіктер мен терроризм актілерімен жүргізілуде әрбір күдіктімен жауап алу беттестіру айғақтарды оқиға орында нақтылау сияқты және өзге кешенді тергеу әрекеттері жүргізілуде тек арнайы прокурорлардың істермен қырық мыңнан астам тергеу әрекеттері жүргізілген барлық істер бойынша үш мыңнан астам сар, ә, сараптамалар жүргізілді бір адамға қатысты 552 іс сотқа жол, жолданып 1113 азамат сотталды оның ішінде 423 жаппай тәртіпсіздерге қатысқаны үшін мемлекет басшысының ауырлататын мәнжайлар болмағанда жазаны жеңілдету бойынша тапсырмаларын орындау мақсатында прокурорлар соттарды бас бостандығынан айыруға байланысты емес жазаларды тағайындауға бағыттауда бас бостандығынан айыруға тек 122 адам сотталды бас бостандығынан шектеуге 521. шартты жаза 419 қоғамдық жұмыстарға жетеу айыппұл алтау және 14-ті ақталмайтын негіздермен тоқтатылған сонымен қатар процестік келісім институты кеңінен қолданылды ол сотталушы кінәсін мойындаған және жазаның түрімен, мен келіскен жағдайда Стердің 10 күн ішінде қаралуға мүмкіндік береді өткен мерзімде прокурорлармен 431 күдіктімен кінәні мойындау туралы келісім жасалды бүгінгі күні ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы торағасы масинов масимов тарапынан мемлекетке опасыздық жасау билікті күшпен басып алу ә, биліктің және лауазымдық өкіліктерді асыра пайдалану жөніндегі қылмыстық істерде тергеуді айықталды. бас прокуратура айыптау актісін бекітіп қылмыстық істі қарау үшін астана қаласының қылмыстық істер жөніндегі маманғанаудан ә, ауданаралық сотына жолдады алматы қаласы қызылорда және алматы облыстарының ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменттерінің экс басшысы алматы облысы полиция департаменті мен алматы қаласы әуежайының жерлік полиция бөлімінің бұрынғы басшыларына қатысты қылмыстық істер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру материалдармен танысу рәсімі жүргізілуде қазіргі уақытта бұрынғы қорғаныс министрі бектановты айыптау туралы қылмыс іс сотта қаралуда алматы және талдықорған қаларында тергеудің рұқсат етілмеген әдістерін қолдану фактілерімен сегіз полиция органының қызметкерлеріне қатысты екі қылмыстық іс сотқа жолданды барлығы 29 тоғыз құқық қорғау және арнауы органдарының қызметкерлері күдікті ретінде таңылды. оның сегізі сотта 20сы бойынша іс материал материалдармен таныстыру жүргізуде және біреуі бойынша тергеу жалғасуда құқық қорғау органдары ғимараттарына шабуылдау нәтижесінде 1259 табелді қару ұрланды соның ішінде автоматтар тапаншалар мен гранатометтар бар атап көрсеткенде алматы облысында полиция департаменті ғимаратынан 53 автомат 367 тапанша, 1 гранатомет, сонда яқы 20 мүннен астам патрондар ұрланды. Жамбул облысында 200 автомат, 148 тапанша, 11 гранатомет, бір пулемет және 40 мүнгі жуық патрон. Резиденция қиратулардан кейін 130 дана қару мен оқтарылердің жетіспеушілігі анықталды. Оның ішінде 80 граната, 17 тапанша, 11 автомат 21 бір және снайпер мылтығы аталған қарулар қылмыскерлермен кейінен кейіннен бейбіт тұрғындар мен құқық қорғау қызметкерлеріне қатысты қолданылды зардап шеккендер мен олардың отбасына материалдық көмек көрсетіп жатқан қазақстан халқыны қоғамдық қорының онды рөлі туралы атап өткем келеді сондай ақ жергілікті атқарушы органдар тарапынан оның ішінде кәсіпкерлерге көмек көрсетілуде 2022 жылғы екінші қарашада мемлекет башысының қантар оқиғасына қатысқан адамдарға қатысты рақымшылық жасау туралы заңға қо қойылды алдын ала мәліметтерге сәйкес рақымшылық жасауға сәйкес келетін жалпы тұлғалардың шамамен саны бір жарым мыңға жуық адам бас прокуратура өз тарапынан жергілікті прокурорларға рақымшылық жасау заңның нормаларын біркелкі қолданылын және, және қатан заңдылықты сақтау қамтамасыз ету туралы тапсырма берілді бүгінгі күні жазаны орындайтын органдармен 878 сотталғанға қатысты соттарға мерзімді қысқарту және жазадан босату туралы ұсыныстар жолданды тергеу мен сотқа дейінгі тергеп тексеру барсында орта дәрежелі қылмысты жасаған үшін 5 күтіктіге қатысты қылмыстық құдалау тоқтатылды басқа адамдар ауыр және аса ауыр қылмыстарды жасаған оларға рақымшылық сотпен қолданылатын болады оларға тағайындалған жазалардың мөлшелері қайта қаралатын болады құрметті азаматтар бізбен тергеу әрекеттерін жүргізу барысында азаматтардың құқтарын сақталу және заңдылық қамтамасыз етілуде жаңа манжалар анықталғана анықталғанына қарай олар жұртшылықтың назарына жеткізілетін болады Ресми Директ Козергегана Синуды Сураймыс, Жанне Жалган Назар Рахмет. Уважаемые граждане, Генеральная прокуратура продолжает работу по доведению до общественности результатов расследования инварских событий. Трагические события произошли в городах алматы Шымкент, в Актюбинской, Атыраусской, Алматинской, Жамбылской, Казлардинской и Восточно-Казахстанской областях. В те дни преступники с применением оружия целенаправленно захватывали и уничтожали стратегические государственные и гражданские объекты. Это акиматы, аэропорты, здания полиции, ДКНБ, телевидение и связь, а также торговые дома, оружейные магазины и иное имущество граждан. Целью этих действий было создать панику и посеять страх среди населения, в том числе дестабилизация ситуации в стране путем распространения ложной информации. Участники погромов нападали на сотрудников полиции, военнослужащих и простых граждан, перекрывали проезжие части дорог, поджигали транспортные средства, склоняли людей к участию в беспорядках, совершали мародерство грабили оружейные магазины, с помощью похищенного оружия уничтожали камеры видеонаблюдения. Вооруженные преступники совершали нападения на здания акиматов, полиции, резиденции президента, телевышки, магазины и иные объекты в городах Алматы, Хазлаурда, Тарас, Талдогорган, Шимкент и Атрау. В целях блокировки, обеспечения общественной безопасности, правопорядка и стремясь похитить боевое оружие, они совершали организованные и хорошо спланированные нападения на здание органов полиции и КНБ. В своих действиях они не останавливались ни перед чем, угрожая расправой как сотрудникам правопорядка, так и простым гражданам, уничтожая государственное и частное имущество. По всей стране в период январских событий ранения получили 1151 гражданское лицо и пострадало 3998 сотрудников правопорядка. В результате нанесен ущерб более 100 миллиардов тенге, в том числе субъектам бизнеса на сумму 92 миллиарда. Сожжены сотни зданий и транспортных средств. По январским событиям правоохранительными органами зарегистрировано более 5000 досудебных расследований в том числе по фактам терроризма 27 дел, по массовым беспорядкам 131 и по убийствам 146. В качестве подозреваемых признано 1612 лиц, из них 787 за участие в массовых беспорядках. Среди задержанных 41 член ОПГ, 126 лиц имеют судимости за убийства, грабежи, кражи и разбои. По всем фактам нападения и участвовавшим в них лицам имеются доказательства и подтверждение их причастности к указанным преступлениям. На стадии следствия находится 296 уголовных дел в отношении 344 лиц. Из них под стражей 136, домашним арестом 7, подписка не невыезде 144, залогом 17, личным поручительством двое и другие меры пресечения, не связанные с арестом. Среди арестованных 46 членов запрещенных экстремистских движений. Всем арестованным обеспечиваются должные условия содержания, включая право на защиту, санитарные нормы, питание, оснащенность медикаментами и другое. С учетом личности данных, состояния здоровья и других характеризующих факторов, 284 лицам содержание под стражей заменено на подписку о невыезде, залог, домашний арест и личное поручительство. По уголовным делам органами следствия проводится кропотливая работа по сбору неоспоримых доказательств и привлечению всех причастных лиц к уголовной ответственности. Основной объем работы проводится по массовым беспорядкам и актам терроризма. С каждым подозреваемым проводится комплекс следственных действий, таких как допросы, очные ставки, проверки и уточнение показаний на месте и другое. Только по делам специальных прокуроров проведено более 40 тысяч следственных действий. По всем делам более 3 тысяч экспертных исследований. В суд направлено 552 дела в отношении 1249 лиц. Осуждено 1113 граждан. Из них 423 за участие в массовых беспорядках во исполнение поручений главы государства по смягчению наказания при отсутствии отягчающих обстоятельств прокуроры ходатайствуют перед судами о назначении наказаний, не связанных с лишением свободы. Так, к лишению свободы приговорены лишь 122 человека. К ограничению свободы 521. Условное наказание 419 общественной работы 7, штраф 6 и прекращено по нереабилитирующим основаниям 14 дел. Вместе с тем широко применяется институт процессуального соглашения, который позволяет рассмотреть дело в течение 10 суток при признании подсудимым вины и согласии с видом и размером наказания. За прошедший период прокурорами с 431 подозреваемым заключены сделки о признании вины. На сегодня завершено расследование уголовного дела о государственной измене, насильственном захвате власти, превышении власти и должностных полномочий со стороны бывшего председателя КНБ Масимова и его заместителей. Генеральная прокуратура утвердила обвинительный акт и направила дело для рассмотрения в специализированный Международный суд по уголовным делам Астаны. В отношении экс-руководителей департаментов КНБ города Алматы, Алматинской области, Казардинской и бывших руководителей департамента полиции Алматинской области и линейного отдела полиции аэропорта города Алматы идет процедура ознакомления с материалами досудебного расследования. В настоящее время в суде рассматривается уголовное дело по обвинению бывшего министра обороны Бектанова. Суд направил два уголовных дела в отношении 8 сотрудников органов полиции по факту применения недозволенных методов следствия в городах Талдыкурган и Алматы. Всего подозреваемым признаны 29 сотрудников правоохранительных и специальных органов. Из них 8 в суде, 20 на стадии ознакомления с материалами дела и один под следствием. В результате нападений на здание органов правопорядка было похищено 1259 единиц табельного оружия, в том числе автоматы, пистолеты и гранатометы. В частности, в Алматинской области из здания департамента полиции похищено 53 автомата, 367 пистолетов, один гранатомет, а также свыше 23 тысяч патронов. В Жамбылской области 200 автоматов, 148 Пистолетов, 11 гранатометов, 1 пулемет и почти 40 тысяч патронов. В резиденции после погромов обнаружена нехватка 130 единиц оружия и боеприпасов, в том числе 80 гранат, 17 пистолетов, 11 автоматов и 21 гранатомета и снайперской винтовки. Данное оружие впоследствии использовалось преступниками против мирных граждан и сотрудников правопорядка. В этой связи следует отметить положительную роль общественного фонда Казахстан Халхана, который выплачивает материальную помощь пострадавшим и их семьям. Также помощь оказывается со стороны местных исполнительных органов, в том числе субъектам предпринимательства. 2 ноября главой государства подписан закон об амнистии в отношении лиц, участвовавших в январских событиях. По предварительным данным, общее количество лиц, подпадающих под действие амнистии, около полутора тысяч человек. Предстоит большой объем по применению указанного закона на стадии следствия и в отношении осужденных лиц. Со своей стороны Генеральная прокуратура поручила прокурорам на местах строго обеспечивать законность и единообразное применение норм закона об амнистии. На сегодня органами, исполняющими наказание, в суды направлено представление о сокращении срока и освобождении от наказания в отношении 878 осужденных. Органами следствия на досудебной стадии прекращено уголовное преследование в отношении пяти подозреваемых в совершении преступлений средней тяжести. Остальные лица совершили тяжкие и особо тяжкие преступления, которым амнисия будет применяться судом им будут пересмотрены размеры назначенных наказаний. Уважаемые граждане, нами обеспечивается законность и соблюдение прав участников уголовного процесса. По мере установления новых обстоятельств они будут доведены до сведения общественности. Просим доверять только официальным источникам и призываем не распространять недостоверные сведения. Благодарю за внимание. Рахмет, рахмет құрметті азаматтар қазіргі таңда ішкі істер органдары тергеушілері қантар оқиғаларына қатысты қылмыссыз істерді тергеуді аяқтауда еске сала кетсек жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырушыларға қатысты арнайы прокурорлар өкілеттерін асыра пайдалану бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметті ал жаппай тәртіпсіздіктер кезінде орын алған өзге қылмыстар бойынша полиция қызметкерлері тергеу жүргізді жалпы полиция тергеушілері 45 мұнға жуқ тергеу амалдары жүргізді. Оны үшінде 16 мұннан аса азаматтардан жауап алды. 3 мұннан аса сараптама жүргізілді. 350 миллион тенге жамасында балғаланған, ұрланған мүліктер тәркіленді. 1125 қылмыстық іс өндіріспен аяқталды. Оны үшінде 620 айталышыға қатысты стер сотқа жолданды бүгінгі күнде 579 адам сотталды оның ішінде 462 адамға қатысы бас бостандығынан айрумен байланысты емес жазалары тағайындалған ауыр және асауыр қылмыз қылмыс жасаған үшін 117 адам бас бостандығынан айруға сотталды келтірілген шығынды өтеуіне және тараптардың татуласуына байланысты 14 адамды соттар қылмыстық жау жауапкершіліктен босатты жаппай тәртіпсізддек барысында қызметтік және азаматтық қарулар ұрланған бұл жағдай азаматтардың өміріне қауіп төндіріндегі баршаңызға мәлім полиция ұрланған қаруды іздеп тауып тәркілеу ғана емес заңсыз айналымдағы қаруды алу бойынша белсенді жұмысты жалғастыруда Бүгінгі дейін қабылданған шұғыл профилактикалық кешенді іс шаралар барысында үш мың дана қару және елі мыңнан аса оқ дәрілер алынды оның ішінде 934 дана қару қантару ұқығасы кезінде ұрланған тек соңғы айда 645 дана қару зансыз айналымынан алынған оның көбінің нөмірлері өшірілген криминалистикалық зерттеудің қорытынды бойынша 20 данасы қантар ұқығасы кезінде ұрланған қарулар ағымдағы жылдың қазан айының соңында алматы қаласының полиция қызметкерлері қантар оқығасы кезінде қару сататын дүкендерді тонауға қатысқан алты күдіктіні ұстаған Қас көйлер қарулардың бір бөлігін сатып бір бөлігін жасырып үлгерген жасыру орындары адам жүрметін әртүрлі жерлерде орналасқан қарудан бөлек оптикалық көздегіштер және басқа да аңшылық құралдары табылды жедел шаралары барысында республика полицейлері қару жарақ жасырылған орындарды анықтау және залалсыздандыру жұмыстарын жалғастыруда ағымдағы жылдың алтыншы қыркүйегінде Тарас қаласының полиция қызметкерлері құрылысы аяқталмаған ғимараттардың арасынан екі қаптағы сегіз дана қаруларды анықтап полиция департаментінен ұрланған екі калашников автоматты және бір оқжатар екі жүз қырық патрондарымен сонымен қатар он екі калибрлі қарудың елу патрондарын алынған отызыншы қыркүйекте Тарас қаласы талас өзенінің жағасынан бұрын полиция департаментінің қоймасынан ұрланған екі револьверлік гранатометті және ой ұңғылы сайға карабині табылды он тоғызыншы қазанда Тарас қаласының криминалдық полиция қызметкерлері басқарманың заттай дәлелдемелерді сақтау қоймасынан ұрланған аңшы қаруын екі әнші қаруларын анна 12 екі дүкенінен ұрланған сүңгіп пышағын және 30 дана патрондарды тәркелді 26-шы қазанда Талтықорған қаласының шетіндегі су қойма маңынан калибрлы шолақ мұлтығы нөмірлері өшірілген сайга карабині екі сигналдық револьвері қол кісендері және 90 дана әртүрлі калибрлы патрондар салынған қапшық табылған үшінші қараша күні алматы қаласы рысқұлов даңғылы мен оңғарсынова көшесінің қиылысында жатармен бірге калашников автоматы он екі калибрлі байкал аңшы мылтығы қантар оқиғасы кезінде ұрланған аңшы шолақ мылтығы жарық дыбыс шығаратын граната пневматикалық тампанша оқ өткізбейтін кеудеше резеңке таяғы сонымен қатар елу сегіз дана әртүрлі калибрлі патрондар салынған сөмке табылған мың жарым дана қаруларды өз еріктерімен тапсырған азаматтардың жоғары азаматтық үлесін атап өту керек өкінішке орай қазіргі таңда қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған 2026 дана қарулардың қай жерде екені анықталмады қаруларды табуға бағытталған жұмыстар жалғасуда құрметті азаматтар осы сәтте пайдалана отырып тек ресми ақпарат көздеріне сенуді және жалған ақпарат таратудан аулақ болуларыңызды сонымен қатар заңсыз сақталған қаруларды тапсыруға шақырамын мұндай азаматтарды қылмыстық және өзге де жауаптылықтан босатуға кепілдік беріледі жалпы ішкі істер министрлігі еліміздегі қоғамдық қауіпсіздік пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету үшін барлық қажетті шараларды қабылдауда назарларыңызға рахмет Уважаемые граждане, на сегодня следствием органов внутренних дел практически завершено расследование по уголовным делам, расследуемых в пределах своей компетенции по январским событиям. Напомним, что расследованием по установлению организаторов массовых беспорядков занимаются специальные прокуроры по жалобам о превышении должностных полномочий антикоррупционной службы, по другим преступлениям, совершенным на фоне массовых беспорядков органам внутренних дел. В целом следователями проведено порядка 45 тысяч следственных действий, допрошено свыше 16 тысяч граждан, получено заключение более 3 тысяч судебных экспертиз. Изъято похищенное имущество, оценивая на сумму свыше 350 миллионов тенге. Производством окончено 1125 уголовных дел в отношении 620 обвиняемых дела, направленных в суды. На сегодня уже осуждено 579 лиц, из них 462 приговорены к наказаниям, не предусматривающим лишение свободы. К реальным срокам лишения свободы приговорено 117 лиц, совершивших тяжкие и особо тяжкие преступления. В отношении 14 подсудимых уголовные дела прекращены за примирением сторон. Как известно, во время январских событий похищено большое количество служебного и гражданского оружия, что создало реальную угрозу безопасности гражданам. В этой связи полиция продолжает проводить целенаправленную работу по обнаружению и изъятию не только похищенного оружия, но и в целом оружия, находящегося в незаконном обороте. На сегодня принятыми комплексными мерами в ходе оперативно-профилактических мероприятий обнаружено и изъято 3634 единицы оружия, и свыше 55 тысяч боеприпасов. В их числе 934 единицы оружия, похищенных во время январских событий. Только за последний месяц из незаконного оборота дополнительно изъято 645 единиц оружия, у большинства из которых сбиты номера. По результатам криминалистических исследований установлено 20 единиц оружия, относящихся к похищенным во время январских событий. Так, в конце октября текущего года в городе Алматы сотрудниками полиции установлены задержаны шестеро подозреваемых, участвовавших в ограблении оружейных магазинов во время январских событий. Часть оружия злоумышленников успели продать, другую часть спрятали. Тайники были умышленно оборудованы в безлюдных местах в разных частях города. Кроме оружия, также обнаружены оптические прицелы и другой охотничий инвентарь. В ходе оперативно миростных мероприятий полицейские страны продолжают обнаруживать, выявлять и обезвреживать схроны оружия. Так, 6 сентября текущего года сотрудниками полиции в городе Тарас между недостроенными зданиями в двух мешках обнаружены и изъяты 8 единиц огнестрельного оружия, два автомата Калашникова, похищены из, похищены из департамента полиции, один магазин и 240 патронов к ним, а также 50 патронов 12-го калибра. 30 сентября в городе Тарас на берегу реки Талас обнаружены два револьверных гранатомета и нарезной карабин «Сайга», ранее похищенный со склада департамента полиции области. 19 октября в городе Тарас сотрудниками криминальной полиции обнаружено и изъято охотничье ружье, ранее похищенное из камеры хранения оружия. Два охотничьих ружья, похищенных из магазина «Анна-12», штык-нож и 30 патронов. 26 октября на окраине города Талдыкурган в районе водохранилища обнаружен мешок, в котором находился обрез ружья калибра 5,6 мм, карабин Сайга со сбитыми номерами, два сигнальных револьвера, наручники и 90 единиц различного кали... патронов различного калибра. Буквально на днях в городе Алматы на пересечении Рыскуловой и улицы Мугарсиновой обнаружена сумка, в которой находились автомат Калашникова с магазином к нему. Охотничье ружье «Байкал» 12-го калибра, похищенное во время январских событий. Обрез охотничьего ружья, светошумовая граната, пневматический пистолет, бронежилет, палка резиновая, а также 58 единиц патронов различного калибра. Отмечаем высокую гражданскую ответственность наших граждан, которыми добровольно сдано более полутора тысяч единиц оружия. К сожалению, на сегодня неустановленным остается местонахождение 2026 единиц похищенного во время январских событий оружия. Работа по их обнаружению продолжается. Уважаемые граждане, Министерство внутренних дел принимаются все необходимые меры по обеспечению общественной безопасности и правопорядка в стране. Пользуясь случаем, также еще раз призываем доверять только официальным источникам информации и воздержаться от распространения недостоверной.